сіздер тікелей эфирдеміз, көңіл күйіміз керемет. Жарнама барысында өзара әзілдесетініміз бар, ал енді бағдарламамызды жалғастырайық. Арай, сен не деді? Оны есту керек еді. Я қымбатты көрермен, осындай позитивті нотада бағдарламамызды жалғастырайық. Ұлттық құндылықтарды дәріптеуде қымбатты көрермен тағы бір игі іс атқарылды. Қазмедиа орталығы мен мемлекеттік академиялық филармония ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Осылайша, Қазмедиа орталығының дыбыс жазу студиясы ұлттық аспаптарда ойнайтын филармония оркестрінің туындыларын таспаға жазып алып, төл өнерімізді насихаттап жатыр. Алдағы уақытта филармонияның симфониялық этномәдени ансамбльдерін, жалпы 11 музыкалық ұжымның туындыларын толығымен дыбысқа жазу жоспарланған. Осы жылдан бастап Қазмедиа орталығы телерадио кешеніндегі үлкен дыбыс жазу студиясы жөндеу жұмыстарынан өтіп, көп форматты медиа павильонға айналды. Ол заманға сай жабдықталған Орталық Азиядағы жалғыз ірі павильон. Толығырақ келесі бейнематериалда. Қол қойылды, сен қозғалды. Енді Қорқыт, Асанғайға, Құрманғазы Махамбет, Динадай даралар туындыларының қанық бояуы бұзылмай, тыңдарманның құлақ құрышын қандыра түсер анық. Филармониядағылар бұрын жазылған дыбысты тазалап, әлек болатын едік. Ал қазір дала үнін тұнық естуге мүмкіндік бар деп қуанып отыр. Ал бұл мүмкіндікті ірі дыбыс жазу студиясына күрделі жөндеу жүргізген Қазмедиа жасап отыр. Филармония этот проект на бесплатной основе. Филармония үшін студия тегін беріледі. Өкінішке қарай, дәстүрлі әнді жаңғыртып, заманауи форматта жазу көп жылдар бойы тасада қалып қойды. Енді сапалы аудио және бейне материалдарды таза дыбыста жазып, арнайы сайт жасап, сонда жариялап отырамыз. Бұл мәдени мұра үшін қосқан үлесіміз. Жазылған туындылар сандық форматқа көшіріліп, CD таспаларға жазылады. Дыбысты мұндай сапалы түрде жазу филармония тарихында бұрын-соңды болмаған. Көп деген ау, белгілі халық композиторларының барлығының шығармаларын біріктіріп, осы Қазақстанымыздың түкпір-түкпіріндегі әртүрлі мектептер бар білесіздер, сол күйлердің барлығын қамтып үлгердік. Әлде жазамыз, осы ынтымақтастық бірлестіктің арқасында осындай дүниелер жасалып жатыр. Естеріңізде болса, филармонияның Қорқыт этноансамблі 17 ақпанда рекорд орнатты. Музыканттар үзіліссіз 75 шығарманы 3 сағат 44 минут 12 секунд орындаған еді. Осылайша ансамбль Қазақстанның Гиннес рекордтар кітабына енген болатын. Зал 400 шаршы метрді алып жатыр. Мұнда ірі оркестрлерді жазумен қатар телебағдарламаларды да түсіруге болады. Студия заманға сай жабдықталған. Орталық Азияда теңдесі жоқ.